Әлеуметтанушылардың айтуынша, халықтың 50% пәтерлерін 5 жылда бір рет жөндесе, 30% баспанасын 7 жылда, қалғандары 10 жылда бір рет жаңартуды жөн санайды екен. Орта есеппен 1 шаршы метрді жөндеуге 50 мың теңге кетеді. Сапалы жұмысты арзан бағаға жасату мүмкін емес, бірақ үнемдей білу керек. Тек құрылыс материалдарының қол жетімдісін таңдаймын деп, сапасына кезігіп қалмасаңыз болғаны. Жануарларға арналған улы жемнен бастап, балалардың денсаулығына қауіп төндіретін, ойыншықтарға дейін өндіретін елдердің заттарын бүгінде сатып алатындар кемде-кем. Алайда, сапасыз тауарлардың қатары күн санап артып келеді. Нарықта құрылыс материалдарының да нашар үлгілері бар. Олар әлемнің түкір-түкіріне экспортталады. Қытайдың интерьер дизайны бойынша ұлттық қауымдастығы келтірген мәліметке сүйенсек, аспанасты елде жыл сайын жөндеу жұмыстары кезінде ауаның ластануынан уланған 110 мың адам көз жұмады. Құрылыс материалдарын шығаратын компаниялардың 3-тен бірі өндірісті заңсыз жүргізеді. Демек, лицензиясыз жұмыс істейді. Ондай кәсіпорындарда дайын өнімдердің сапасы тексеріледі дегенге де сену қиын. Жауапсыз өндіруші оңай пайда табу үшін шығынды барынша қысқартуға тырысады. Сондықтан қаптамасында тауардың атынан басқа ешқандай ақпарат көрсетілмеген құрылыс материалдарын сатып алудан бас тартқан жөн. Осыдан 2-10 жылдықтай бұрын тұрғын үйлердің немесе мекемелердің ішін безендірудің бүгінгідей сан түрлі амалдары болған жоқ. Ал қазір арнайы дүкендердің ішіндегі тауарлардың сұрыптамасы әрқилы. Мұнда қажетті өңдеу материалдарын талғамыңызға сай таңдап алуға болады. Армысыздар, эфирде Абайлаңыз импорт бағдарламасы және мен Мөлдір Доспаева. Бүгінгі хабарымызда қабырғадағы тоқыма материалдардан жасалған сәндік панельдер туралы айтамыз. Олардың құрамында улы заттар болуы мүмкін бе және импорттық тауар тасымалдаушыларға қаншалықты сенуге болады? Бұл сұрақтардың жауабы алдағы 10 минутта. Аққандылық дертіне шалдыққан 4 жасар қыз бала туралы жаңалық 2013 жылы барлық бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланды. Кішкентай бүлдіршін тұрған үйдің ауасы жөндеу жұмыстарынан кейін улы химиялық затқа толы болған. Жұмсақ тақтайшалар қабырғаға құрамында формальдегид пен бензолдың үлесі көп желіммен жабыстырылған. Желім дұрыс болмаса, ол адамға аллергия тудырады, не болмаса тағы да басқа онкологиялық аурулар туғызуы мүмкін. Себебі ол желімнен адамның бас ауырады, ал сапалы желімдер ол есі де аз болады және жаңағы онкологиялық аурулар тудырмайды. Тоқыма панельдерге шикізат таңдағанда әрине оған үлкен мән беру керек. Себебі ол тоқыма панельдер әр адамның үйінде тұрады. Ол үйде баласы бар, үлкені бар, кішісі бар. Яғни оларға зиян келтірмеу керек денсаулығына. Сол себептен біз тоқыма панельді тек сертификат алынған және сенімді фирмалардан аламыз. Бүгінде маталы қабырға тақтайшаларының көбісіне суға төзімді желім сіңген. Ол полиуретаннан тұрады. Ал кейде сұйық битумды улы ерітіндімен араластырып жасайды. Егер желім тиісті талаптарға сай жасалмаса, оның құрамында улы қоспалардың бөлшектері қалып қояды. Кейін олар жұқа материалдан ауаға тез тарап кетеді. Жіпті қатты тартылса, ол үзіліп кетеді, не сызық пайда болуы мүмкін. Және ол қолданыста болғанда бір жылдың ішінде ол түтіледі, жіптері шығады. Яғни осыдан арқылы сапасыздығын білеміз. Ал сапалығы ол жасалып атқанда, қолмен ұстап көргенде білінеді. Және де ол көп уақыт пайдалануға жарайды. Тоқыма панельді ұқыпты ұстау керек және оны қалай тазалап отырамыз. Қатты дымқыл шүпірекпен емес, жай дымқыл шүпірекпен сүртіп отыру керек. Және де оны тоқыма панельді ылғалды жерге қоюға болмайды. Ол әрқашан құрғақ жерде тұру керек. Жұмсақ панельдердің ішінде не болуы мүмкін? Синтепон немесе поролон. Поролонды өндіру кезінде көбік тұрақтандырғыштар, изоцианат, полиол, катализаторлар мен су қолданылады. Ал кейде бұл материал адам денсаулығына қауіп төндіруі мүмкін. Сондықтан отандық шеберлер қазақстандық және импорттық үлгілерді зертханаларда тексеріп көрді. Барлық сынамалардың ішінен жергілікті өнім ең қауіпсіз болып шықты. Мы несем полную ответственность за человека, который находится рядом с ними. Біз жұмсақ тақтайшалардың сапасына жауаптымыз. Сондай-ақ оның қасында жүретін адамдардың қауіпсіздігінде қамтамасыз етуіміз керек. Сондықтан тек сертификатталған материалдарды қолданамыз. Екіншіден олар гипоаллергенді болуы тиіс. Құрамында ешқандай улы заттар болмауы қажет. Біз үшін ол заң. Тұтынушыларымыздың денсаулығын
бірінші орынға қоямыз. Визуальная часть не так важна, именно как такие вещи, которые влияют на здоровье. Бүгінде нарықта жұмсақ панельдердің сан түрлі үлгілері бар. Оған сұраныста артып отыр. Пәтердің ішін өңдеу кезінде маталы тақтайшаларды қолданатындардың саны көп. Әдетте олардың түсін, өлшемін, құрылымын, толтырғышы мен матасын тапсырыс берушінің өзі таңдайды. Маталы панельдерді орнату барысында материалдың жыртылып кететін кездер болады. Бұл оның сапасыздығының белгісі. Сондай-ақ жұмсақ тақтайшаны жабыстырғанда оның өлшемдеріне назар аудару керек. Егер ені мен ұзындығы тиісті қабырға өлшемдеріне сай келмесе, барлығын жаңадан жасатуға тура келеді. Ал негізі маталы тақтайшаларды орнату жұмысы қиын емес. Жұмсақ панельдердің негізі ретінде әдетте гипсокартон материалы қолданылады. Ол пішінді мықты ұстайды. Қолданылуы да оңай. Нарықта қабырға панельдерін өндіру компанияларының саны тым көп. Соның салдарынан дизайнерлер мен жарнама таратушылар үшін сапалы тауар жасайтын адал өндірушілерді іздеп табу қиындай түседі. Жақсы маталы панельдер орнатылу кезінде сынып қалмауы керек. Уақыт өте өңі кетпей, материал созылғанда жазықтықтағы суреттің сапасы өзгермеуі тиіс. Қазір біз қазақстандық нарықтан ойып тұрып орналған осындай қабырға панельдер өндіретін кәсіпорындамыз. Мұндағы мамандар тақтайшалардағы тоқыма материалды да өздері жасайды. Тауар сапасы өндірістің әр кезеңінде қатаң бақыланады. Қабырғаларға кілем ілініп қоятын кездер есіңізде ме? Ол бұрынғының сәні. Тіпті түс қағаздар кешегінің үлгісі дейді мамандар. Осы орайда бүгінде қабырғаларды әрлеу материалдарының заманауи үлгілері көп. Солардың ішіндегі жұмсақ панельдер ең әдемі әрі тиімді материалға жатады. Мы стараемся также не отставать от итальянских производителей. Біздің тауарлардың сапасы италиялық өнімдерден еш кем түспейді. Еуропалық шикізатты қолданамыз. Кейде материалды Біріккен Араб Әмірліктерінен, Америкадан әкелеміз. Өнімнің дизайны қарапайым. Құрылымы әртүрлі болады. Жұмсақ панельдер арнайы станоктарда жасалады. Мына цехте маталы панельдердің өндірісі жеке тапсырыс бойынша жасалады. Қызметкерлер пәтеріңізге барып, тиісті өлшемдерді алады. Соған байланысты жұмыс басталады. Осылайша жұмсақ тақтайшалар декордағы дизайнерлік шешімнің негізгі құралына айналған. При выборе текстиля мы, конечно, пользуемся... Материалды мұқият таңдаймыз. Тек сапалы өнімдерді сатып алуға тырысамыз. Интерьер дизайнымен айналысып келе жатқанымызға 10 жылдан асты. Сондықтан қай өндірушінің тауарын қолдану керектігін жақсы білеміз. Бағасына сапасы сай болу керек. Кейде материалды шетелдегі фабрикалардың өзіне барып таңдаймыз. Сонда ғана біз өнімдеріміздің сапасына сенімді бола аламыз. Айтпақшы, маталы панельдерді балалардың бөлмесіне орнату тиімді. Жүгіріп, секіріп ойнағанды ұнататын кішкентайлар үшін ол кішігірім жастықшалар қызметін атқарады. Жұмсақ қабырғалар жарақаттанудың алдын алады. Дыбысты да оқшаулайды. Алайда маталардың шаң жинайтынын ескерген жөн. Сондықтан оларды жиі тазалап отыру керек. Для текстильных панелей мы предлагаем разные варианты. Жұмсақ панельдер үшін материалдардың түрлі үлгілерін ұсынамыз. Барқыт, жібек, былғары немесе былғары алмастырғыш сияқты маталар жиі қолданылады. Үлкен холдар үшін былғарыны пайдаланған тиімді. Өйткені оны тазалау оңай. Ұйықтайтын бөлмелерге барқыт орнатылады. Жұмсақ тақтайшаларды жууға да, ылғалды шүберекпен сүртуге де болады. Текстильных панелей именно из бархата. Декордың жұмсақ ірі элементтерін құру мүмкіндігі мекеме ішінің дизайнын ерекшелейді. Айта кетейік, бүгінде маталы панельдердің бағасы да бұрынғыға қарағанда арзандай түскен. Десек те, оларды қолданудан бас тартатындар да жоқ емес. Кейбірі өндірушіге сенбесе, басқалары жұмсақ панельдерді орнату ісі күрделі деп есептейді. Алайда мамандардың айтуынша, оның еш қиындығы жоқ, тек таңдауды дұрыс жасай білген маңызды. Осы орайда біздің кейіпкерлеріміздің берген ақпараты көмектесет деп сенеміз.